Ата-анасының қамқорлығынсыз қалған, асыраушысынан айырылған толық немесе жартылай жетім мектеп бітіруші түлектерге облыс аумағындағы жоғарғы оқу орындары демеушілік танытып арнайы грант бөлді. Осы орайда облыс әкімі Жансей Түймебаев 39 балаға білім грант жолдамасын тапсырып, игі іске қолдау көрсеткен оқу орындарының басшыларын алғыс хаттармен марапаттады. Білім грантына ие болған болашақ білімгерлер облыс әкіміне алғысын жеткізіп, қуанышымен бөлісті. Олардың бірі Қазығұрт ауданы болашақ мектеп-гимназиясының түлегі Данат Тұяқбаева енді Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің студенті атанып отыр. Мақсаты айқын, дана қыздың арманы дефектолог маманы болу. Бұл жолдаманы жолым болғандықтан шығар деп. Сол себепті алған шығармын. Енді бірінші Аллаға және екінші осы әкімге үлкен алғысым шексіз. Осындай оқу алуыма үлкен мүмкіндік беріп отыр. Және де оны ақтаймын деген сенімдемін. Және де уәде беремін. Жаратылыстан сөйлей алмайтын балдар көп. Соларға өз үлесімді қосып, тіл жағынан дамытып, соларға сабақ бергім келеді. Сол себепті мен осы мамандықты таңдадым. Облыс көлемінде 2017-2018 оқу жылында жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 197 бала 11-ші сыныпты бітірсе, олардың 190-ы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып, 86 түлек шектік деңгейден өткен. 3 бала еліміздің өзге қалаларынан білім алуды жөн көрген екен. Ал 44 түлек мемлекеттік грант иегері атанып, қалған 39 бала облыстық жоғарғы оқу орындарында тегін білім алуға жолдама алған. Мария Сәулебекқызы, Ерғазы Байдыллаев, Нар Ньюс.